туризмді қалай цифрландыруға болады. Жаңа технологиялар туристік салаға да бет бұрды. Қонақ үйлер мен демалатын орындарды, сонымен қатар туризмге қатысты көптеген қызмет түрін цифрландыру арқылы қол жетімді ету мүмкін бе? Жалпы цифрлық технологиялар туристік саланы қалай өзгертеді? Толығырақ бүгінгі шығарылымда. Қазақстанның туризм саласына қандай жаңашылдықтар енгізіліп жатыр. Бүгінде цифрлық технологиялардың арқасында туристердің демалуды жоспарлап отырған жермен жақынырақ танысып, суреттерін көріп, және қонақ үйлерді алдын ала брондап қоюына мүмкіндік бар. Еліміздің туристік әлеуетін арттыруды көздеген кәсіби мамандар жаңа технологияларды туризм саласына белсенді енгізіп жатыр. Цифровизация отрасли в туризме наиболее важна сейчас весь мир. Қазіргі таңда туризм саласын цифрландыру өте маңызды, өйткені барлық әлем цифрлық кеңістікке қарай қозғалып барады. Ақпаратты іздеу, брондап қою, қолданушылар тарапынан жазылған түрлі пікірлер туристер үшін маңызды. Олар саяхат барысында барлық іс-әрекетті мобильді қосымшаның көмегімен онлайн атқарады. Сондықтан біз осындай трендтерге әрекет етеміз. Цифрландыру ішкі туризмді жандандыруға да көмектеседі. Бүгінде кейбір республикалық демалыс орындарын ақпараттандыру жұмыстары жоғары деңгейде емес. Ол жаққа қалай жетуге болады, және қайда тоқтаймыз деген сауалдарға қазақстандықтар әзірге ауызша жауап алуға мәжбүр. Сегодня у нас порядка 70% туроператоров. Бүгінде туроператорлардың 70%-ның веб-сайты бар, алайда олардың бірде-біреуінің толықтай онлайн брон жасау мүмкіндігі жоқ. Сондықтан шетелден елімізге келетін туристер барлығын алдын ала онлайн түрде жасай алмай, біраз мәселемен бетпе-бет келеді. Қонақ үйлердің жағдайы аздап оңтайланып келеді. Шамамен 70%-ында онлайн брон жасау мүмкіндігі бар, бірақ бұл жеткіліксіз. Бұл көрсеткішті 95%-ға жеткізіп, нарыққа қызығушылық тудыру керек. Еліміздегі туристік операторлар отандық бағдарлама әзірлеушілердің көмегіне жүгінеді. Олар бірлесіп бизнестің көзін табуға, әрі демалатын орынның танымалдылығын арттыруға атсалысады. Сейчас у Казахстана есть огромный потенциал в Қазір Қазақстанның туризм саласындағы потенциалы жоғары. Әсіресе Алматы мен Астана қалаларында әдемі жерлер өте көп. Алайда түрлі туристік фирмаларды біріктіру үшін бірыңғай онлайн жүйе жоқ. Бірақ демалушыларға қызмет көрсететін жеке компаниялар өте көп. Бірақ адамға таңдау қиынға түседі. Оның үстіне онлайн жасау мүмкіндігі де жоқ. Сәйкесінше біздің идеямыз бизнесті, жеке гидтерді және ірі операторлар мен тұтынушыларды бір жерге біріктіру болып табылады. Аталмыш бағдарлама қажет болса, туристке де қол ұшын созады. Мәселен, ол көңілінен шықпаған демалыс үшін толық өтемақы ала алады. То, что делает нас особенными, это то, что мы стараемся работать с каждым туроператором. Біз әрбір туроператормен гидпен жеке қарым-қатынас жасаймыз. Тұтынушыларымызға нарықтағы ең қолайлы бағадағы қызмет көрсету түрін ұсынуға тырысамыз. Сәйкесінше, бұл қызмет сапалы болуы керек. Сонымен қатар тұтынушы мен бизнес арасындағы жоғарғы қызмет түрі үшін жауап береміз. Туризмді цифрландыру туристік қызметтің объективті көрінісін құруға көмектеседі. Тек жақсы жағын емес, осы саладағы кемшін тұстарды да бақылап, оны реттеуге атсалысады. Очень много жалоб у нас. Көптеген шағым түсет. Мәселен, біреуді такси жүргізушісі алдап кетсе, енді бірінің мәселесі айыппұлға байланысты. Елімізге келген барлық туристер қауіпсіз жағдайда болулары керек. Олар өздерін толғандырған барлық сұрақтарға ақпараттық жүйеден жауап таба алады. Сонда пікір қалдырады. Өзі кездескен келеңсіздіктер туралы жазуына болады. Мүмкін ол кісіге шынымен заңсыз айыппұл салады. Яғни біз бұл жағдайдың қай аймақта және қай жерде орын алғанын біле аламыз. Осындай проблемаларға жедел түрде әрекет жасайтын колл орталықтар құрылады. Егер де сіз алдағы уақытта демалуға барсаңыз, туризм саласында енгізіліп жатқан жаңашылдықтарды қолдануға тырысыңыз. Өйткені уақытыңыз үнемдеп, жұмысыңыз жеңілдей түседі. Әрі қауіпсіздіктің алдын аласыз. Ал сіздер әдеттегідей барлық жаңашылдықтар туралы Цифрлық Қазақстан хабарынан біле аласыздар.